Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Айзада. Бүгін таңғы асқа немесе түске басарға бірнеше минуттарда дайын болатын әрі өте пайдалы құймақтың рецептімен бөлісемін. Сондықтан видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп менімен бірге әзірлеңіз. Бар жоғы 3-ақ ингредиенттен тұрады. Тізімі осы видеоның астында көрсетілген. Түсті 40 қабат немесе гүлді 40 қабат деп те айтылып жатады. 450 грамын блендерге саламыз. Үстінен 4 дана жұмыртқа, 20 грамм зәйтін майы, жарты шай қасық тұзды қосып блендермен өткіземіз. Достар, каналымның өркендеуіне қолдауларыңыз өте маңызды. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк басып, келесі жаңа видеоларымды өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Осымен біздің ұнсыз өте дәмді пайдалы құймағымыздың қамыры дайын. Қызған табаға ертілген майды салып қуыра бастаймыз. Қалауыңыз бойынша үлкен ас қасықпен немесе кішкентай қасықпен де салсаңыз болады. Бірінші бетін орта отта қақпағын жауып, 3-4 минутта пісіреміз. Бұл жерде әркімнің пеші мен табасына байланысты. Мүмкін сіздерге тағы да 1-2 минут үстінен қажет болар. Сондықтан өзіңіз бақылап, асты сарғыш түске боялса, келесі бетіне айналдырсаңыз болады. Пайдасына тоқталсам, түсті 40 қабаттағы С дәрумені қабынудан қорғап, иммундық жүйені нығайтады. Ал К витамині қанның ұюына және сүйек тығыздығына әсер етеді. Және ішінде Б тобындағы витаминдер де көптеп кездеседі. Сондықтан міндетті түрде ас мәзіріне қосып жүріңіздер. Міне біздің 3 қана басты ингредиенттен тұратын, өте пайдалы әрі бірнеше минуттарда дайын болатын таңғы асымыз немесе түске басарымыз дайын болды. Бұл құймақтарды міндетті түрде қаймақпен беруге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Каналыма тіркеліп, осы видеомен достарыңызбен бөлісе кетіңіз. Аман сау болыңыздар.